Опера өнердің төресі дейді. Ал Астана Опера Театры қазақ мәдениетінде шоқтығы биік мәдениет ордасы. Әлемнің үздік мамандарымен шығармашылық байланыс қалыптастырған майталма мамандардың мекені. Мұндағы әр адам өз ісінің шебері. Көрерменді тәнті еткен әр операның артында әртістерден бөлек мыңдаған жанның маңдай тері еңбегі бар. Сондай шығармашылық ұжымның бірі Бутафор цехы. Бутафор суретші ретінде 41 жыл қызмет етіп келе жатқан Райхан Қоқиланова бұл сирек мамандықтың алғашқы әліппесін Алматыдағы Абай атындағы Қазақ ұлттық академиялық опера және балет театрында ашыпты. Жаңа театрдың костюмерінің бастығы сол мені көріп жұмысқа шақырған, ой, биыл Ленинградқа гастрольге барамыз, жүр жаңағы театрға кел, орналас деп. Келгеннен кейін театрымыздың директоры енді мені қабылдап алайын деген. Сол айтады, осында бізде Бутафорский деген цех бар, ол шығармашылық, өнерге жақын мамандық. Сол Бутафорский цехтан басталды, сол Абай театрында. Енді қанша жыл, 10 жыл жұмыс істедім. Вот мені сол Бутафорский цехқа аяқ астынан барған. Мысалы, көп қазақтар біле бермейді ғой, театрдың маңайында жүргендер ғана біледі. Былай адамдар мысалы көрермендер білмейді. Олар ойлайды, дай нәрсе келіп тұра-тұра қалады деп осылай. Сол кезде ғана білдім Бутафорский цехтің не екенін. Өзім бірінші рет. Бутафор дегеніміз театр қойылымдарына арнайы жасалатын көшірме заттар. Бір сөзбен айтқанда реквизиттер. Олардың түпнұсқадан айырмашылығы жеңіл әрі ыңғайлы болуында. Театр технологиясында бутафорлар әдетте әмбебап мамандар. Неге десеңіз, олар қағаз картоннан бастап темір, алюминий сынды түрлі түсті металдармен және матамен жұмыс істей білуі керек. Керек кезде тігінші, зергер де болады. Тіпті ұстаныңда қызметін атқарып, сахнаға сән беретін алуан заттарды өмірге әкеледі. Кесетін болса кесіп, бояйтын болса, тігетін болса тігіп, барлықтан универсал балалар. Машинада тігу керек болса, машинаға дейін тігіп кетеді. Тігінші дейміз, мысалы біздер спектакльге, мысалы көрпе жастық, текемет, кілем, ол енді жаңа қолөнер соғанға дейін жасап кетеміз. Көрпеше, мынау қандай әдемі жасаған. Райханның қолынан шыққан көрпешелер осында. Золушка. Золушка, сентябрьде. Король деген персонаж. Мына жерін қараңыз, былай жиналады. Астана опера театрындағы Бутафор цехы еліміздегі театрлардың ішіндегі ең ірісі. Мұнда 10 саусағынан өнер тамған мықты шеберлер, кәсіби суретшілер жұмыс істейді. Әр театрдың табысты еңбегінің бір бөлшегі саналатын Бутафорлар ұжымын Райхан Қоқиланова басқарып келеді. Целиноградта қазақ театры ашылады деп бір хабар кеп, соған жұмысқа шақырды. 91 жылы. Солардың шақыруымен Целиноградқа келдім ғой. Сөйтіп Байсейітова театры ашылды ғой. Оперный театр 2000 жылы. Сол 2000 жылы сол қазақ солар шақырып мен сол жаққа кеттім. Содан Бутафорский цехын сол жерден бастадым. Қасыма художниктер, балалар жинап, бутафорлар жинап. Осы Астана опера салынады деп қазығын қақтық бәріміз келіп. Содан 13 жылы осы театрға көшіп келдік қой, ақырын-ақырын. Осы 2000 жылдан бері өте жақын таныспын. Осы Байсейітов театры ашылғалы бері бұл кісімен тығыз жұмыс жасаймын. Өйткені Бутафорский цех деген Райхандар реквизитті жасайды. Мен сол жасаған, сол кісілер жасаған реквизитті сценаға дайындап әртістерге берем, сцена сахнаны өңдейміз, жасаған реквизиттерін қоямыз. Ана руководитель Бутафорского цеха
где производится вся бутафория, весь реквизит. Ол біздің театрымыздың опера және балет қойылымдарына қажетті түрлі бутафорлар мен реквизиттерді және аксессуарларды жасайтын бутафор цехының меңгерушісі. Оның кәсіби біліктілігі мен шеберлігін баса атап өткім келеді. Бұл менің ғана пікірім емес. Әйгілі итальяндық суретші, сценограф Эцио Фриджерио да оның жұмысына риза болып, өзінің жоғары бағасын берген. Сондай-ақ костюм бойынша Оскар сыйлығын иеленген Франк Эскуарчапино да оның жұмыстарына тәнті болған. Жалпы біз шығармашылық байланыста болған барлық режиссерлер біздің қызметкерлердің жоғары кәсібилігін айтып келеді. Райхан жас әрі талантты мамандардың ұжымын басқарып отыр. Олардың шеберлігін жұмыстарына қарабақ бағалауға болады. Астана опера театрының көркемдік техникалық шығармашылық өндірісінде осымен міне 10-шы маусымды бірге өткізіп келеміз. Шығармашылық деп бекер айтқан жоқпын. Себебі бутафорлар нағыз шығармашыл жандар. Олар жоғары білімді суретшілер. Театр талабынан, үдесінен шыққан қол өнер шеберлері. Творческие люди все они. Художники все у нас с высшим образованием. 11 адам, мысалы, осы цехта бар, қасымда. Бәрлігі жаңа осы шабытты бітіргендер, мысалы. Олар бутафор болмаса да, олар суретші ғой. Олар келіп, үйреніп, қаншама спектакльдер жасады. Ескізді тастап кетем осылай істегендер деп, ары қарай өздері істей береді. Мен енді осының алдында Алматыдағы Абай атындағы опера балет театрында 2003-тен бастап сол жақта жұмыс істеген. Содан осы Райхан Үлмесбек кісі звондап осы Астана театрына шақырды. 14-ші жылы осында келген. Ол кісіменен өзімде 10 жылдай бірге жұмыс істеп келе жатырмын. Абай театрында 10 жыл болса, ол бастауыш сыныптағы оқыған сияқты, ал Астана опера театрында тағы 10 жылым университетке түскен сияқты болып жұмыс істеп жатырмыз. Өте бұл жерде де келгеннен бері көп спектакльдер қойып жатырмыз. Содан тәжірибе алып, Райхан апайымызбен бірге қоян-қолтық жұмыс істеп жатырмыз. Әртістердің қолындағы даже мына кішкентай реквизит осы кісілердің қолынан шыққан. Мына сценадағы қойған заттарымыз міне көріп отырсыздар, керемет реквизиттер бар. Рая жасайды әдемілеп тұрып. Өзінің фантазиясы керемет оның де. Көрінбейтін жұмыс былай айтқанда. Өйткені режиссер не айтады, бұл кісі солардың ойын іске асырады. Қолымен жасап, сценаға шығарады. Олар бізге эскиз береді ғой. Эскиз болғаннан кейін барлығы несі мен жаңа бояуы мен әрбір несі тесігі әрбір нелерін бәрін салып береді ғой. Әдетте бекітілген эскизді сценографтар бутафор бөліміне тапсырады. Мұндағы мамандар оның дәлме-дәл көшірмесін жасап шығарады. Бутафорлардың бағыты әр алуан. Батырлардың найза қылышынан бастап әртістердің мойнындағы моншағына дейін тұрмыста қолданатын жиһаздарды да жасап береді. Олардың қатарында бүгінде музейлерден әрең іздеп табатын көне дүниелер де болуы мүмкін. Ондай ескі реквизиттерді жасауда мамандар әрине тарихқа жүгінеді. Себебі белгі нышандардан қате кетпеуі тиіс. Бір эскиздер болады енді. Ойландыратын. Бір эскизде келген кезде бір соның бәрібір іздейміз ана неде. Қалай жасалған екен ананы көрейікші деп. Сол бұрынғы жаңағы өзіміздің қазақтың мысалы жаңағы белдік десек те не мысалы қараймыз қалай жасалды екен деп. Енді өзіміздің қазақтың несін білеміз ғой жақсы. Ал енді кейде бір шетелдің нелері болған кезде де қараймыз. Интернет бар. Ашып басаң бәрі шығады. Кітаптан қараймыз, YouTube каналдарынан қараймыз. Қазір жаңа технология, жаңа заттар шығып жатыр. Соны ақылдасып Рай апаймен бірге кейінгі технология бойынша жаңа материалдар бар. Сонымен жасап шығарамыз. Размерлері бар ма? 560, 64, 63 жасап жатырмыз. Жеңіл болсын дедім, мынандай нелер көрсеттім ғой. Сосын кейін қыздарды кіші. Иә. Одан кейін қыздарды бар.
21-ші ғасырдың өзіне тән бір нелері бар ғой, материалдары бар, кішкене оңайлау. Сондай бір бізде бір өзіміз тапқан материалымыз бар. Жаңағы термопластик, ворбла дейді. Ұсақ жұмыстарға өте керемет. Ана пластилин сияқты өзі еріп, өзі осылай кетеді. Сосын кейін, мысалы, біздер қылыштарды титановый лист дейді жаңағы, ең жеңіл металл екен. Мысалы, қылышта содан жасайсың. Кейде алюминиевый, дюр алюмин деген бар. Ол дюр алюмин спектакльде не қылыштаспаса, то жай ұстап жүрсе, біз оны дюр алюминен жасаймыз. Қылыштасып жаңағы біздерде спектакльдерде бар ма, қатты жаңағы сондай ойнайтын. Ондайда біз жаңағы айттым ғой жаңағы титановый лист. Жаңа балеттің балаларына да жеңіл ұстағанға. Сол енді осы 21-ші ғасырдың бір жаңағы металы. Мысалы, режиссерлардың жұмысын ойын райы іске асырады. Қолымен жасайды реквизиттарды. Сол реквизиттарды маған тапсырады. Мен ол реквизиттарды сценаға шығарып, ана режиссерлардың көңілін шығу үшін қалай айтады, солай қоямыз біз. Сонда сол кішкентай заттан керемет үлкен поэма сияқты образ жасаймыз біз. Негізінде бір үлкен спектакль жасасақ, бір екі айға кетіп қалады. Ол эскизі келеді, одан эскизден кейін материалы келеді. Сосын кейін ақырын-ақырын бастаймыз, сонымен екі ай болып кетеді. Кейде бір спектакльдері болады, тура тез жасау керек. Ол кезде енді 8 сағат емес, 10 сағат жұмыс болып кетеді. Бітіруіміз керек. Сосын кейін біздерде біздің жұмысымыз спектакльдің алдында ертерек беруіміз керек. Репетицияда сонымен ойнау керек. Сондықтан біз кішкене жаңағы тез-тез қимылдаймыз, тезірек жасауға тырысамыз. Ең ауыр спектакль осында айтайын дегенім Қыз Жібек болды. Бір айдан аса жасадық. Несі де реквизиті де көп. Ол жерде білесің, кілем бар, текеметі бар, ана жаңағы көрдіңіздер арбасы бар, кувшина бар. Мысалы, ұсақ түйектің өзі ұзақ не алады. Мысалы, қамшы бар, қалқаны бар, қылышы бар демекші, оның барлығы жасай салатын нәрсе емес қой, фабрика емес, завод емес қой. Әрбіреуіне балалар алатта қияқ жасап жасайтын нәрсе емес. Мысалы, бір нәрсені қарасаңыз, ана художник бала бутафор, ананы қарап, оны қайдан қалай жасасақ екен, тезірек болу үшін қалай істесек екен деп, осындай бір немен, мысалы, ақылдасамыз балалармен. Олардың да шабыттары ашылады, оларға да қызық енді, бір жағынан бір жұмыстар кейде өздеріне де рахаттанады сол жұмыс істеген кезде балалардың өзі. Қыз Жібек операсы болды. Онда үйткені массовкілер де көп болды. Ішінде жаңа режиссерлер де талап қойды ғой. Жаңағыдай садақтар атылу керек болады, қадалу керек болады. Сол спектакль өте ауыр болды.
Жанагы бутафорларда реквизиттери көп жасалды ар адам басына саналган кезде. Сонда Рая апай энди бирге көп кыйын нерселер түн менде калып иштедик, бирге иштеп жатырбыз бир шаңырак астында. Ең бірінші бутафор дегенді мен 20 жасымда білдім. 20 жасымда білдім. Ағам театрда музыкант болып істеген, бір рет шақырды, кел деп спектакліні көрдім. Маған қатты ұнап, содан бері театрда істеймін, бутафор боламын деп. Қазақ театрынан осында ауыстым. Ол кісіден үйренетін заттарым әлі көп. Әртүрлі матамен қайта жұмыс істеу керек екен. Машинкада тігуді үйрендім. Ол кісі арғашан өзінің білген заттарын айтып, көрсетіп, бізге өзінің білімін қалдырып кетіватыр. Әлі үйренетін заттарым сондықтан көп ол кісіден. Кейде балалар бірінші рет жасап атады. Мысалы бізде кейде, мысалы осы қазақ спектакльдеріне белдік жасаймыз ғой. Соны алдында үлкен жаңағы чеканка жасайды. Алюминиевый листан, мысалы, чекан тетіп тұрып, кәдімгідей бұрынғы қазақтың келе жатқан нелері бар, белдіктері. Вот соған ұқсатып, тура сондай қылып жасауға тырысады. Әрбір адамның қолына келе бермейді. Бұл кісінің жасаған жұмысын сонау Москва, Россия, Италиядан келген режиссерлар биік баға береді, жоғары баға береді. Италиядан келген режиссер, художник, постановщик, сценограф Эцо Фриджери деген сол кісі керемет бағасын беріп кетті, биік баға берді. Және сондай мақтау қағазын жазып, соны Италиядан жіберді. Өзіңіз жасап па? Мына сандықта керемет. Мына көрпенің бәрін осы Рая жасаған. Жылына үш опера, үш балет жасаған кездеріміз болған. Біз бірінші жылдары итальянстар жұмыс жасадық, мамандармен. Олардың өздерді көріп, о деп көріп кеткен кездері болды енді. Россияның жаңғы режиссерлармен, художниктармен жұмыс істедік. Бутафор цехының жұмысы еш тынбайды. Шеберлер операның тұсаукесеріне ешкім көрмеген жаңа дүниелер жасаумен қатар ойын кезінде бүлінген заттарды қайта қалпына келтірумен де айналысады. Ремонтқа келдің ба? Аха, мен соңғы нүктесін қойып отырмын десе. Жарайды, аха. Кішкене мына жерлер кетіп қапты ғой. Температурасы, комнатный температура дейді ғой, сол температурада сақталады. Бір қойылымнан кейін, бір екі қойылымнан кейін ана реквизиттер сынып қалуы мүмкін, жыртылып қалуы мүмкін, сонда біз апарамыз да реставрация жасайды, жаңартады. Бутафор шеберлердің қолынан шыққан алуан заттар реквизит бөліміне жөнелтіліп, сол жерде сақталады. Бір опера сахнада кем дегенде 10-15 жыл қойылса, бутафорлар сонша өмір сүреді. Қазір реквизит қоймасында сақталған заттардың санынан жаңылуға болады. Түймедей заттан бастап, ауқымды дүниелерге дейін самсап тұр. Арасында шетел мамандарының қолынан шыққан бутафорлар бар. Астана опера театры сахнасының сән салтанатын келтірген реквизиттер 1990 айында тағы да толыға түспек. Қазір ұжым Қалқаман мамыр операсының тұсаукесеріне қызу дайындалуда. Үнкер. Қалқамандық ойнау. Бойып.
Яна кырларын шар. Баха. Биз Калкаман мамыр коюлумуна дайындалып жатırбыз. Мыналар сол спектакльда тастың ролун ойнойт. Сол тастардын көздөрүнө арналган повязка битип кийиледи. Тастың жансыз экенин көрсөтүү үчүн эскиз боюнча жасап жатırбыз. Бул бир костюмдун деталь болгондон кийин эскизи костюмерный цехта калады. Бизге Герзат агай ішіндегі темірдің каркасын жасап береді. Біз мына маталарын кесіп, осы размер бойынша маталарын кесіп, қаптап, әдемілеп, тігіп, и әрбір адамның несіне, размеріне қарай келтіреміз. Енді халқа мамырдың жартысын жасап қойдық. Тастары болды, көп тастар, 100 тас. Сосын кейін бір кішкене не үлкен бір жұмыс. Садақ атылады. И ана қалқама мамырға барып тиеді. Соның бір өзінің несін жасап қойдық енді. Қадалғанда да артынан қадалып, алдынан шығу керек. Соны да жасап қойдық. Шырақ дейді, от жанатын тас болады екен. Мысалға, тас бар. Сонда ішінен от жану керек. Ол алыстан көрінгенде нақ от жанып тұрған сияқты әсер беру керек. Сондай болады. Не болмаса садақ атылу керек, қадалу керек. Ол қадалғанда шауып бара, қадалғанда түспеу керек деген сияқты әр өзінің бір қызық элементтері бар. Соларды ойластырып жасайсың. Әрбір қойылым өзі сабақ қой, мен өзіме сабақ әрбір қойылым. Жұмыс қатты кіріскенде қастарына барып бірге істеймін. Bu da ne uzun emes mi? O kıskartılıyor mu? Ya. Ne bunda da solay. Bunda böyle kiyet, arkasında boş arkasında mı? Adam. Arkada mı? Бақсақ, мұндағы мамандар он саусағынан өнер тамған шеберлер ғана емес, адамның ойына келе бермейтін түрлі механизмдердің авторы десек те артық емес. Кейде бір ғана бутафорды жасауға математика мен физика заңдылықтарын қолдануға тура келеді. Бутафор цехы шын мәнінде нағыз әмбебап мамандардың ортасы. Ұйымдастыру жағынан қабілеті өте жоғары кісі. Әр нәрсенің, әр заттың ең басынан бастап, ең соңына дейін сахнаға шыққанға дейін қадағалайды. 40 жыл болса да әлі де өзім үйреніп келе жатырмын. Қазақ театрын көтердік ыстығына, күйдік, суығына тоңдық. Әрбір спектакльдің өзінің қиындығы бар ғой. Сол қиындық адамды өзі жігерлендіреді. Көпшілік біле бермейтін, еңбегі орасан зор шығармашылық ұжымды басқарған Райхан Қоқиланова театр атты сиқырлы әлемге әлі талай құнды бутафорларды сыйлайтыны сөзсіз. Осынау сирек мамандардың қолынан шыққан әр зат көрерменге керемет әсер сыйлап, әр дәуірге сүңгіп кетуге мүмкіндік береді.